Азық түлік қауіпсіздігі ең өзекті мәселе, яғни тұрғындарды экологиялық таза өніммен қамту күн тәртібінен түспейді. Осы орайда Мәртөк ауданында жылжай ісін қолға алғандар бар. Олар ауылдастарына төмен бағадағы өнімін ұсынып келеді. Жылжай шаруашылығы оңай кәсіп емес, әр өнім мұқият күтімді талап етеді. Әрине, табанда еңбек қана нәтижеге бастайды. Мәселен, Саржарда біз көрген жылжай иесі 10 ауылдасын жұмыспен қамтып отыр. Олар күніне 5000 теңгеден табыс табады. Бұл ауыл тұрғын үшін қомақты қаржы. Мұнда 4-5 күн ішінде 1 тоннаға дейін өнім жиналады. Сөйтіп оны облыс орталығына жеткізіп саудалайды. 2019 жылы 3 гектар жер алғанбыз. Соның 1 гектарына теплица салдық. 2020 жылы бастап жұмысымызды бастадық. 2020-21-де осында помидор, қияр еккенбіз. Саржар ауылы ауыл шаруашылығы үшін қолайлы мекен. Мұнда 50-ден астам шаруа қожалығы жұмыс істейді. Негізінен мал және өсімдік шаруашылығымен айналысады. Осы салада жүрген кәсіпкерлер жергілікті тұрғындарды мал азығымен қамтуда белсенді. Яғни ауылдағы ағайынға қашанда көмек қолын созуға дайын. Сондай-ақ мұнда бау-бақша өнімі көптеп егіледі. 40 гектарлы жерді игеріп, оған осы қарбыз, қауын, қырыққабат, помидор, қияр егіп, полядан халыққа тікелей жеңілдетілген бағамен өз өнімін сатты. Айта кетейік, округте 7000-ға жуық тұрғыны бар Сарыарқа ауылы кіреді. Мұнда да ауыл шаруашылығы саласында ілгерілеу бар. Жалпы жергілікті шаруалар жыл басынан бері 36,5 миллиард теңгенің өнімін өндірген. Жылыжай ісіне қайта оралсақ, бұл саладағы кәсіпкерлер тұрғындарды экологиялық таза өніммен қамтып келеді. Бұл кәсіпке ынталы жастар әлі де бар, дейді мамандар. Бүгінде аудандағы жылыжайлардың жалпы ауданы 1,5 гектарды құрап отыр. Назырке Өтеген, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.